Айдалада кетіп бара жатырдыңыз, бірі арақ жатыр деп алайық. Арақ харам ба? Харам. Онда шөлдеп өлейін деп жатқан уақытта арақ сізге не болады? Мубах болып кетеді. Оны ішіп шөлді қандыруға болады. Оны ішпей өліп кетсеңіз, күнәһар боласыз. Демек, кез келген нәжіс болған, харам болған нәрсенің мубах болатын уақыты бола ма екен? Болады, мәжбүр болған уақытта. Тап мәжбүр болу деген тек бұлай ғана болмауы мүмкін. Қандай мәжбүр болуы мүмкінсіз? Біреу мәжбүрлеуі мүмкін. Мысалға, басыңызға бір нәрсені мылтық тақап тұрып, өлтірем, арақ ішпесең десе, басына тақап тұр. Онда жоқ, өлтіресең, өлтіре бер деп өліп кетсең, күнәһар боласың. Неге? Өйткені сенің жаның қымбат, сен істеу керексіз оны. Мубах сізге ол уақытта ол арақ мубах болады. Оны ішіп жаныңыз аманалық болу керексіз. Түсінікті? Демек, кез келген мәжбүр жағдайда адам жаңағы саллыны же, шошқан же немесе өлтірем деген болса, онда оны жеу міндетті, жанын аманалық қалу міндетті бірінші орында. Тек қана бір жағдай ғана бар, ешқашан мубах болмайтын күпірлік сөзін айт десе. Алла жоқ деп айт, немесе өлтірем десе, бұл жағдайда айтсаңыз да айтпасаңыз да болады. Айтсаңыз немен айтасыз? Тілмен ғана айтасыз, бірақ жүрекпен айтпайсыз. Неге секілді? Аммар ибн Ясир секілді сахаба, радиаллаху анху, Алла жоқ деп айтты деген кезде жүрегі Аллаға сенген халде тілмен ғана айтты. Демек, осындай тілмен ғана айтып, жүрекпен Алла бір деп қалсаңыз, онда діннен шықпайсыз. Бірақ жоқ, мен айтпайын деп өліп кететін болсаңыз, күнәһар емессіз. Неге? Өйткені ол мубах болмайды ешқашан. Алланы жоқ деп айту ешқашан мубах, яғни рұқсат етілген амал емес. Түсінікті? Өте жақсы, машалла.